Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Теміртауда тағы бір бала ашық жатқан кәріз құдығының құрбаны бола жаздады. Абырой болғанда 8 жастағы ұлды әкесі құтқарып қалған. Аман қалған Диас Қыдырбаев бойына суық өткендіктен бүгінде аурухана төсегіне таңылды. Қорқыныштысы бұл емес. Жыл басынан бері облысымызда дәл осындай 4 оқиға тіркеліпті. Салдарынан 3 бала кәріз құдығының құрбаны болды. Жауапты кімдер? Жаза қандай? Тілші бейнематериалында. Баламның көзі шығып кеткен, сөйлей алмайды, су бар, су ішіне сіңіп кеткен. 8 жастағы Диястың анасы Жанар Абдыраукова жазатайым оқиға орын алған жерді көрсетуде. Айдалада ашық жатқан кәріз құдығы баланың өмірін жалмай жаздаған. Періштесі қақты ма, абырой болғанда Диас Қыдырбаевты жақын маңда болған әкесі құтқарып үлгерді. Қазіргі уақытта баланың денсаулығы бірқалыпты. Ал ата-ана болса, кінәлілерді жауапқа тартқызамыз деп отыр. Ол үшін прокуратураға арыз да түсіріпті. Үйде папасы жоқ болып, жұмыс уақытында болса, оны кім шығарып алады? Папасынан басқа ешкім түспейді ғой. Терең, іші су болған. Оғанға шейін колодостың беті жабық болма, ашық болған. Жабатын еш нәрсе болмаған, тек қармен бекітіліп тұрған да. Ал жергілікті пәтер иелері кооперативінің өкілдері болса, бар кінәні үй-күйі жоқ мүсәпірлерге сілтеп отыр. Сөздерінше, кәріз құдығының қақпағын қаңғыбасты ұрлап, суағар содан ашық қалуы мүмкін. Кешқұрым осында келгенімізде мұнша көлемдегі қар қазылып алынған. Мұны бала істей алмайды ғой. Маңайда қаңғыбастар көп жүреді. Бірі ашып кетуі мүмкін ғой. Мүмкін бірдеңе іздеген шығар. Теміртау қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер бұл құдық ешкімнің иелігінде емес, қараусыз жатыр дегенді айтады. Дәл осы жағдай орын алған соң мұнда коммуналдық қызметкерлер келіпті. Құдық құрғатылып, іші сыртын топырақпен көміп тастаған. Бұл құдықтарды бақылау бойынша жиі жұмыстар жүргізіледі. Жоспардан тыс тексеріс жүргізетін боламыз. Олардың ашық жатқан немесе апаттық жағдайын қадағалаймыз. Ал облыс прокуратурасының мәліметінше жыл басынан дәл осындай 4 оқиға тіркелген. Алғашқысы Жезқазған қаласы маңындағы Кеңгір кентінде орын алған. Онда кәріз құдығынан 9 жастағы бала жазым болды. Екінші жайт ақпан айының басында осы Теміртауда тіркелді. Мұнда 7 жастағы Азамат Айдарқұлов мерт болды. Үшіншісі Балқаш қаласында орын алған. Енді арада 2 апта өтпей жатып, Диаста осы жағдайға орнып отыр. Ал бұл оқиғаларға жауапты кім? Кінәлілерді қандай жаза күтеді? Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 254-ші бабы бойынша кінәлі тұлғалар 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Қазіргі таңда қылмыстық істер тергелуде. Тергеу аяқталған жағдайда тиісті тұлғалардың кінәсі табылған жағдайда олар осы бап бойынша тиісті жауапкершілікке тартылады. Қазір аталған фактілерді құқық қорғау органдары қатаң бақылауға алды. Егер кінәлілер анықталып жатса, оларды 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы күтіп тұр. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.